Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Биыл қазақтың математик ғалымы Әлімхан Ермековтің туғанына 125 жыл. Атаулы датаға орай қайраткердің бейітіне реставрация жасалды. Психиатр дәрігерлер ес ауысқан деп таныған Дос Төлегеновті сот еңбекке жарамды деп үкім шығарды. Қаламызда Алтын Сақа 4-ші облыстық жастар турнирі мәресіне жетті. Сайыс туралы бүгінгі топтамада толығырақ. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Алаш қайраткері математик ғалым Әлімхан Ермековтің туғанына биыл 125 жыл. Ғалымның мерейтойына орай Михайловкадағы бейітінің айналасы қоршалып, реставрация жасалды. Алаш арысы Ақтоғай өңірінде туған, репрессиядан аман қалып, Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде ұстаздық қызметте атқарып, 1970 жылы дүниеден өткен. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Жоқ жүрегім алас ұрма тыныштап, адалдықтан ада болмай алға жүр, сол топалаң тарих болды жылыстап, ажырата аламыз ба алғазыр. Әлімхан Ермеков ақталып шыққан соң Қарағандыға келіп, бүгінгі Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде ұстаздық қызмет атқарды. Өмірінің соңында дейін қалада тұрып, жұбайы Рахия екеуі Михайловкадағы зиратқа жерленген екен. Облыстық жастар басқармасының бастамасымен қайраткердің бейітіне реставрация жасалды. Зиялы қауым өкілдері жиналып, алаш арысының рухына дұға бағыштады. Алдағы уақытта математикадан жасөспірімдер арасында Әлімхан атамыздың атында республикалық байқау ұйымдастыру жоспарлануда. Ермековті есте сақтау мақсатында қаламыздың үлкен көшелерінің біріне берілген. Жөндеу жұмыстары осы жақын күндерде аяқталды. Бұл кісінің немере інісі болып келетін Иран деген ағамыз осы қорымда орналасқан зиратты әкеліп бізге көрсетіп. Жоқ, ескерткіштер өзі бұрыннан тұрған, бірақ жаңағы жазулар өшіп қалған, соларды жазуын қайта жазғызып, төрт жағына көріп тұрсыздар, айшықтар орнатып, шарбағы қайтадан сырланып, мына жерге орындық орнатылды. Қайраткер ғалымның әкесі әбеу де көз ашық адам болыпты. Әкесінің ықпалы олар жасынан Қарқаралы, Семей қалаларында білім алып, Томскідегі Тау-кен институтын бітіреді. Әлімхан әбеуұлы елімізде алғаш математик профессор атағын алған ғалым. Сібір облыстық съездің президиумына мүше болып, Сібір облысының заң негіздерін жасауға атсалысқан. Қайраткердің айрықша еңбегі бүгінгі қазақ елінің шекарасын тарихи ғылыми түрде Ленинге дәлелдеп бекіттіріп, Ресейге өтіп кеткен біраз жерді қайтарып алады. Елдің жердің тағдыры тұрғанда осындай бабаларымызды ұлықтау арқылы біз өзіміздің еліміз жерімізді сүйуге патриот болып ұрпақтың тәрбиелеп өсуіне зор септігін тигіземіз дейміз. Осы Әлімхан атамыздың есімі әрбір ұрпақтың бойында осындай өшпес өнеге болып қала бермек деген ойдамыз. Әлімхан Ермеков алаш қайраткерлерімен бірге ел үшін қызмет атқарып, кеңес үкіметіне ашық қарсы шықты. Бөкейхановтың шәкірті әрі сенімді серігі болды. 1937 жылдан 1957 жылға дейін айдауда, Сібірде түрмеде болған. Оның жаппай репрессиядан аман қалу жайында түрлі аңыздар бар. Алаштанушылардың пікірінше, Бөкейханов пен Байтұрсын ізбасарлары Ермеков пен Әуезовке кеңес үкіметін мойындап, хат жазыңдар деп ақыл айтқан. Себебі ұлт көсемдері құрбан болатынын сезгендіктен, алаш идеясын кейінгі ұрпаққа жеткізіп, жастарды тәрбиелеуге Әлімхан мен Мұхтардың аман қалуына ықпал жасаған. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы автомобиль жолдарының құрылысы қазанның 15-іне дейін аяқталуы тиіс. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев нысандарды аралап көрді. Мердігер компаниялардың басшылары жұмыстарын белгіленген мерзімде тапсыруға уәде берді. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев жөнделіп жатқан автомобиль жолдарын аралап көрді. Алғашқы сапарын Пришахтинск тұсындағы 15-ші магистраль жолдары мен Попов көшесі және Гелиос жанармай құю бекетіне дейінгі жолдардан бастады. Құрылысты Ритм компаниясы атқаруда. Фирма директоры Владимир Топельскийдің айтуынша, негізгі жұмыстар аяқталған. Енді Попов көшесі мен оң жағындағы 15-ші магистраль бағытындағы жолдарға қосымша жөндеу жұмыстарын жүргізу керек. И здесь вот на улице Попова протяженностью 100 метров мы выкопали корыто 50 сантиметров, насыпали фрикционного щебня 25 сантиметров, 15 сантиметров черного щебня, 6 сантиметров крупнозернистого и 5 сантиметров мелкозернистого. Сейчас заканчиваем, буквально через час. И останется нам здесь на протяжении 100 метров отсыпать обочину. И сегодня мы здесь завершаем.
Сонымен қатар әкім орынбасары Менделеев көшесі мен Достық көшесі аралығындағы айналмалы жолдардың құрылысын да бақылады. Мұнда Сарыарқа жолдары жауапкершілігі шектеулі серіктестігі екі қабатты асфальт төсеуде. Жөндеу жұмыстары жалпы 10 шаршы метрді құрайды. Бұл мекеме де қазанның 15-іне дейін жұмысын аяқтамақ. В принципе, так построить это около 70%. Когда планируете закончить? По сроку до 15. Асылбек Дүйсебаев келесі сапарында Роза Люксембург көшесінде көріп шықты. Мұнда да қараған жолдар мердігер компаниясының жұмыскерлері еңбек етуде. Әкімнің бірінші орынбасары қайтар жолда Нұркен Әбдіров көшесіне барды. Жөнделіп жатқан жолдардың бәрін аралап шыққан шенеунік қала әкімдігі мен мердігерлерге бар шаруаны мұқият әрі уақытында орындауды тапсырды. Жаңабек Нарф, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Психиатр дәрігерлер есі ауысқан деп таныған Нұра ауданы Қарауы елді мекенінің тұрғыны өзінің әрекетке қабілетті екенін дәлелдеп шықты. Сот балалар церебральды параличіне шалдыққан Дос Төлегеновті өз әрекетінің мәнін түсінеді және еңбекке жарамды деген үкім шығарған. Дегенмен, денсаулығында психологиялық ауытқушылығы бар деген диагнозды қойған ешқандай маман жауапқа тартылмайды дейді. Тума мүгедек Дос Төлегеновтың қуанышында шек жоқ, өйткені әуелі ес ауысқан деп танылған азамат өзінің ақыл есі түзу екенін сот арқылы дәлелдеп шықты. Жеңіске жету де оңай болған жоқ дейді ол. Бір жылдан бері әрекетке қабілеттілігін растау үшін Дос бір емес үш рет сараптамадан өткен. Тек Астанада жасалған соңғы сот психиатриялық тексерудің нәтижесі азаматтың жұмысқа жарамды екенін көрсеткен. Мен экспертиза қарасам. Экспертиза. И Минздрав на экспертизу. Мында экспертизалар неге ұстап отыр олар? Мынау сау адам мен ауру адамды айырмайды. Сонда экспертиза ма сол? Мен сияқты бәленбай адам жүр. Қорқынышты диагноздың қойылғанын азаматтың өзі де білмеген. Тек жақындары жарты жыл бұрын пәтер құжаттарын рәсімдеген кезде ғана байқағандарын айтады. Содан бері бармаған жер ашпаған есігі қалмапты. Бірақ құзырлы органдағылар уақыт созып, әліптің артын бағып асықпаған дейді. Бәле жамап алдық басымызға. Адағы мына баламыз сол жағын пенсиясының өзін біз мынаның өзін апарып тұрып әзір алдық. Бермейді, бітті мынаның ақыл есі дұрыс емес, пенсиясын бермейміз. Ал Достың денсаулығында психикалық ауытқушылығы бар деп шешкен ешбір жан жазаға тартылмайтын болды. Төлегенов Дос Нисипаевич может правильно понимать значение своих действий и руководить ими. И на основании данного заключения решением суда от 29 сентября 2016 года заявление Тулигенова Несипая о признании его сына Тулигенова Доса Несипаевича дееспособным удовлетворено в полном объеме, и Тулигенов Дос Несипаевич признан дееспособным. Бірақ Дос Төлегенов адам тағдырмен ойнаған сарапшылардың үстіне арыз жазамын деп отыр. Құқығын таптаған үшін. Айта кету керек, 42 жастағы азамат теледидар жөндеумен айналысады. Тіпті ауылда өзінің шеберханасы да бар. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағандылық тәртіп сақшылары қымбат автокөлік торлаған қылмыскерді ізін суытпай құрықтады. Қылмыс орталық көшелердің бірінде орын алғандықтан оқиға орнындағы бейнежазба барлық әлеуметтік желілерді шарлап шықты. 3 қазан күні қала тұрғыны полиция бөліміне Mercedes-Benz маркалы автокөлігінің ұрланғандығын хабарлаған. Жедел басқару орталығының операторлары 10 минуттың ішінде ұрланған көліктің орналасқан жерін анықтап, экипаждарға хабар берген. Тәртіп сақшыларынан қашып құтылмақ болған қылмыскер қозғалысы барысында 2 көлікті соққан. Тәртіп бұзушыны Кеншілер даңғылында қолға түсірудің реті келді. Көлік ұрлаушының 37 жастағы қарағандылық екендігі анықталды. Ал зардап шеккен көлік иесіне қайтарылды. Жедел іздестіру іс-шаралары барысында Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасы жол патрульдік полиция полкының қызметкерлері мен автокөлікті айдап әкеткен 30 жастағы қала тұрғыны ұсталды. Бүгінгі таңда оған қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 203 бабының 1 тармағына сәйкес сотқа дейінгі тексеру амалдары жүргізілуде. Жезқазған қаласындағы қоқыс жәшігінен табылған бала ата-аналарына қайтарылды. Енді 5 айлық Елжас анасы және әкесімен тұратын болады. Жезқазған қаласының қорғаншылық бөлімі баланың 18 жастағы анасы мен әкесі заңды түрде некелерін қиып, ұлдарын өздеріне алғандығын айтты. Сондай-ақ баланың әкесі жергілікті АХАЖ бөлімі арқылы өзінің әкелігін құжат жүзінде растаған көрінеді.
Қоғамды дүрліктірген Жезқазғандағы тастанды баланың оқиғасы мәресіне жетті. Еске сала кетсек, 17 мамыр күні Жезқазған маңындағы Кеңгір ауылында қоқыс жәшігінен аузы бітелген жаңа туған шақалақ табылған болатын. Көп ұзамай тәртіп сақшылары баланың анасын анықтап, 18 жастағы студенттің бас бостандығы сот шешімімен бір жылға шартты түрде шектелген болатын. Бала бірнеше ай бойы ауруханада болды. Дәрігерлер оған Елжас есімінде қойған болатын. Қылмыстық істің деректеріне сенсек, баланың әкесі жүріп жүрген қызының аяғы ауыр екендігін білмеген. Врач его зарегистрировали, он сделал отцовство, установил отцовство, то есть, и потом сами себе, к семью, семью к себе забрали. Дедушка, мама, папа, они все вместе проживают с ребенком. Ну, конечно, мы будем контролировать. Ну, семья, в принципе, благополучная, очень хорошая. Вот этот папа ребенка очень даже хорошенький мальчик тоже. Қарағанды облысында 30-ға жуық педофил бар. Бұл қылмыскерлердің электронды ақпараттық базасында тіркелген ресми көрсеткіш. Бұл жерде құқық бұзушылықтар жайлы толық мәлімет, тіпті олардың суреттеріне дейін бар. Соңғы 25 жылда кәмелеттік жасқа толмағандарды зорлаған 198 адам сотталыпты. Олардың көбі әлі де түрмеде отырған көрінеді. Педофил жайлы деректер қылмыстық құқық бұзушылықтардың электронды картасында бар. Ол тәртіп сақшыларының жұмысын қарапайым халық қадағалау үшін құрылған екен. Қажетті ақпаратты көремдеушілерге тек сервис.профсат.кз сілтемесін ғана қолдану керек. Бүгінде мұнда 30 педофил жайлы мәлімет ашықтан ашық жазылған. Біз олардың қайда тұрып жатқанын міндет түрде тексереміз, көші-қон полициясы арқылы. Содан кейін ақпараттық базаға мәліметтерді орналастырамыз. Олардың көбі әлі де түрмеде жазаларын өтеп жатыр. Сондай-ақ, бұл карта арқылы қаланың әр ауданындағы қылмыстық деңгейін де байқауға болады. Басқарманың мәліметінше облыста алаяқтық пен қарақшылық шабуылдар азайған. Онымен қоса ауыр және аса ауыр қылмыстар саны көбейген екен. Тек 9 айдың ішінде 66 қасақана кісі өлтіру фактісі тіркелген көрінеді. Көбіне олар Қарағанды Теміртау қалаларында, Абай ауданында тіркелген. 58 қылмыстық іс ашылса, 59 адам сот алдында жауап берді. Ал кәмелеттік жасқа толмаған қылмыскерлердің саны керісінше азайыпты. Ақпараттық базада 116 бала тіркеліп тұр. Басқарма өкілдері көбіне жасөспірімдердің қылмысқа алкогольді ішімдік ішіп баратынын айтады. Айта кетерлігі, 296 шенеунік әкімшілік құқық бұзғандар үшін мемлекетке 2 миллионнан астам айыппұл қарыз болған екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, қариялар халықтың қазынасы. Ішкі істер департаменті қарттар күніне орай мерекелік шара ұйымдастырды. Ардагерлерді құрметтеу полиция мекемесінде дәстүрге айналған. Ал мерекеге келе алмаған қарттарды тәртіп сақшылары үйлеріне барып құттықтады. Салтанаттық шарада қарияларды облыстық ішкі істер департаменті басшылары мен полиция ардагерлер кеңесінің мүшелері құттықтады. Александр Зайцев, зейнеттегі полиция полковнигі. Александр Николаевич 1967 жылы қоғамдық тәртіпті қадағалау басқармасының кадрлар бөлімін басқарған. 1986 жылдан бастап зейнетте, 20 жылдан бері ардагерлер кеңесінің алға басуына ықпал жасап келеді. С днем пожилых людей вам, да. Здоровья, счастья, долгих лет жизни, чтобы всегда вы, мы вас посещали, только по праздникам. Александр Николаевич, он не тундра. Халықаралық қарттар күнін атап өтуге ішкі істер департаментімен бірге жергілікті полиция қызметкерлері де атсалысты. Онда облыстық жергілікті полиция қызметі басшысының орынбасары Олжас Арынып пен ардагерлер кеңесінің төрағасы Дәуір Қабаев ардагерлер тұратын үйлерге барып құттықтап материалдық көмек көрсетті. Полицейлер қариялардың үйіне барып азық түлік пен киім кешектер апарып берді. Спасибо, что не забыли. Да, вы, мы знаем, что вы с 87-го года работаете, работали техничкой. Ну, я 25 лет, 25 лет. Без месяца. Да? Да. Отработали. Поэтому... Только пенсия слишком уж маленькая. Ну, минимальная. Минимальная, да, скорее всего. Но поэтому я жду. Решили продуктами вам помочь. Ну, спасибо вам большое, большое. И мешок картошки сюда. Давайте. Я вас очень люблю, всех и тебя. Спасибо. Вы, давайте, самое главное, здоровье вам, не болейте. Я это молодая, мне только на тот год 80. Ну, это хорошо, в вашем возрасте это хорошо. Давайте, самое
Тәртіп сақшылары шара аясында тек ішкі істер қызметкерлерін ғана емес, соғыс және тыл ардагерлерін де назардан тыс қалдырған жоқ. Қайырымдылық шарасына аймақтық іскер әйелдер кеңесі де атсалысты. 95 жастағы тыл ардагері Клавдия Клапованың әлеуметтік жағдайы мүлдем төмен. Әжей көп жылдан бері майықтықта жалғыз тұрып келіпті. Қарияның баспанасы азып тозған, көмектесетін ешкім жоқ. Клавдия әжейдің қолында мүгедек немересі бар. Өздері әупірімдеп күн көріп келеді. Полицейлер кейуананың тұрмысының қиындығын әлеуметтік желіден білген екен. Который живет в ужасных условиях, мы. Біз қиын жағдайда тұрып жатқан қарияға азық түлік, киім кешек, төсек орын әкеліп бердік. Қарттар күні қолымыздан келгенше жәрдем беріп жатырмыз. Әрине, үлкен кісілерге тек атаулы күні ғана емес, үнемі көмектесіп тұрса да артық болмас еді. Мұндағы ең басты мәселе Клавдия әжейдің қызы ішімдікке салынып кеткен. Тәртіп сақшылары кейуанаға жәрдемдесіп азық түлік киімдерін алып берді. Енді қалалық полиция қызметкерлері Клавдия Семеновнаның отбасын үнемі қадағалауға алып, әлеуметтік көмек көрсетпек. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облысымыздың түпкір-түпкірінен жиналған жас спортшылар Қазақтың ұлттық ойынын дәріптеді. Алтын Сақа 4-ші облыстық жастар турнирі Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында болып өтті. Шараға аймақ қалалары мен аудандарының мектеп оқушылары және студенттерден құралған 18 команда қатысты. Жандәулет Қадырбеков Алтын Сақа жастар турнирінде асық атудан жарысқа түскен Жанарқа құрамасының мүшесі. Қарағанды қаласының медициналық колледжінің студенті бос уақытында спортпен шұғылданып, салауатты өмір салтын ұстанады. Жандәулет асық жарысына алғаш рет қатысуда, сол себепті де аздаған толқыныс барында жасырмайды. Бүгінгі жарыста мен өзім асық ойынымен келдім, асық ату. Ал қалған балаларым арқан тартыс қалған ойындарға қатысады, жалпы асық атуға келдім. Бала кезімізден әр қазақ ойнайды ғой асықты. Бала кезімізден ойнадық, ауылда өскен баламыз. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай ұйымдастырылып жатқан аталмыш турнирде сайыскерлер ұлттық ойынның екі түрі бойынша жарысты. Біріншісі асық ату, екіншісі арқан тартыс. Жас ерекшеліктеріне қарай екі санатқа бөлініп бақ сынасқан ойыншылар турнир барысында жеребе тастап, командалар ретін анықтады. Аталмыш шараның мақсаты ұлттық спорт ойынын қайта жаңғырту, насихаттау, жастар арасындағы ұлттық құндылықтарымызды жоғалтпау және дәріптеу болып табылады. Бұл жастарымыздың бойында дәстүрлі құндылықтарды қалыптастыру. Себебі осындай іс-шаралар арқылы біз өзіміздің ұлтымызды, ұлттық ойындарымызды дәріптейміз. Бүгінгі таңда осындай ұлттық ойындар арқылы біз жастардың бойында қазақстандық патриотизмді, өзінің отанын, елін сүюді, бұл бір жағынан Алтын Сақа ойыны мергендікке, жауынгерлікке үлкен жаңағы бастау болады. Сондықтан да осындай шаралықты жастарымыз тәрбиелейміз. Алтын Саққа турнирі барысында өнерпаздар өнер көрсетіп, дәм татам деушілерге киіз үйдің ішінде кейін дастархан жайылды. Игі шараның соңында қатысушыларға құрмет грамоталар беріліп, жүлдегерлер бағалы сыйлықтармен марапатталды. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының реті міне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.